Сонымен бастық. Нөмірі 391. Так, бұл жерде не туралы айтып отыр? Жалпы осы 391-ші, 392-ші есептер арқылы мен сіздерге түсіндіріп жіберейін де бүгінгі тақырыбымыздың мәтінін, иә. Жалпы таңбалар әртүрлі болатын болса, мысалы 40 қосылған минус 8 деп тұр ғой. Жақшаны ашамыз бірінші, бір жақшаны ашамыз. Таңбалар әртүрлі болып тұратын болса, мына жерде плюс минус болып ашылған кезде ол минус болып ашылады. 40-тан 8 алатын болсаңыздар, 32. Яғни қараңыздар, таңбалар әртүрлі болып тұр. Біреуі плюс, біреуі минус. Сіздер 40-тан 8 азайттыңыздар да, мынау таңба, мына модуль үлкен 40-тың таңбасы плюс болса, мынаны да плюс 32 деп жаздық. Минус емес. Түсініп тұрсыздар ма осыны? 32 қосылған минус 16. Жақшаны ашамыз. Біреуі плюс, біреуі минус болып тұрғаннан кейін ол минус болып, минус болып ашылады. 16 болады деген секілді. Енді басқаша кішкене екіншісін көрсетейін сіздерге. Минус 7 қосылған 5. Міне, таңбалар әртүрлі. Біреуі минус, біреуі плюс. Сіздер модуль үлкеннен модулі кішкентайды азайтасыздар. Яғни 7-ден 5-ті азайтасыздар да 2 дейсіздер. Модуль үлкен мына жерде 7 ғой. Сол 7-нің таңбасы минус болғандықтан соны қоясыздар неге. Болды. Минус 19 қосылған 8. Минус 19 қосылған 8. 19-дан 8 азайтасыздар 11. И модулі үлкен 19 болғандықтан соның таңбасын қоясыздар. Минус 11 деп. Болды. Қалғандарын бәрін осылай орындайсыздар. Так, 391-ші есеп екен ғой мынау бізде. Айып етпеңіздер, 391 екен. Енді 392-ге келдік. Так, біріншісі, минус 8 қосылған 5.6. Тағы да осылай. 8-ден 5.6-ны азайтамыз. 2.4 болады. И сол модулі үлкен 8-дің таңбасын қоясыздар. Минус 9 қосылған 4.3. Минусты қоямыз. Өйткені бір 9-дың таңбасы минус. 9-дан 4.3 азайтасыздар. Бізде, так, 6-ға 4 қоссақ, 7-ге 4 қоссақ, 3-ге 4 қоссақ, 4 болады сонда, 4.7. 4.7. Мінекей. Келесі минус 10 плюс 7.2. Тағы да 10-нан 7.2-ні азайтамыз. Бізде болады 2.10-нан 8. И мына 10-ның таңбасын қоямыз. Өйткені ол модуль үлкен. Соның таңбасын қоясыздар. Міне барлығын солай жасайсыздар. Үшіншісінде қалай болып тұр? Екіншісінде қалай болып тұр? Минус 0.8 қосу 3 дейді ма? Міне үлкенінен кішіні азайтасыздар. 3-тен 0.8 азайтатын болса бізде 2.2 қалады. И плюс 2.2 болып қалады. Не үшін? Өйткені мынау модуль үлкеннің таңбасын қоямыз ғой міне. 2.2 плюс деп қоямыз, ол жазудың қажеті жоқ. Көрдіңіздер ма? Түсінікті ғой, екеуінің айырмашылығы. Так, ең қарапайым мына жерде тек мынау ғана разница бар екен. Екеуі де минус. Көріп тұрсыздар ма мына жерде? Екеуі де минус. Егер де екеуі де минус болатын болса, екеуін қосасыздар, алдыңғы сабақта өттік. Сол 11.6 деп жазып қоясыздар. Жарайды, түсінікті болды деп ойлаймын, келесі бетке өтемін. Нөмірі 393-ші есептен бастаймыз. Нөмірі 393. 393. Так, біріншісі, минус 2 қосылған 1.8-ден 7. Біз бұндай жағдайда үлкенінен, яғни модуль үлкенінен модулі кішкентайды азайтамыз. 2-ден 1.8-ден 7-ні азайтамыз. Сосын шыққан санның алдына минус қоямыз, өйткені 2 1.8-ден 7-ден үлкен модульден салыстырғанда. Сонда не деген сөз? Біз минус таңбасын алдына шығарамыз деген сөз. И мына екеуінің таңбаларын керісінше жазамыз деген сөз. 2-ді минус 2-ні 2 деп жазамыз, ал плюс 1-ді минус 1.8-ден 7 деп жазамыз деген сөз міне. Минусты жақшаның алдына шығару дегеніміз, жақшаның ішінде мыналардың қарама қарсы таңбамен жазу керек. Қазір жақшаны ашатын болса, қайтадан мынау болады. Түсінесіздер ма? И сонда ары қарай жақшаның ішінде орындай береміз. 2 дегенді біз 1.8-ден 8 деп жазсақ болады. Сонда минус 1-ден 1-ді алса 0, мына 8-ден 1. Жақшаның ішінен 8-ден 1 шықты, демек алдында минусы бар, минус 8-ден 1 болады. Түсіндіре алдым ба балалар? Так, екіншісі, минус 1 қосылған 2.9-дан 1. Енді қараңыздар, мына жерде қандай айырмашылық бар. Мына екеуінің орындарын ауыстыра салыңыздар болады. Модулі 2, мына модулі 2.9-дан 1-дің модулі үлкен, өзі де үлкен, плюс болғандықтан біз жай ғана 2.9-дан 1-ден 1-ді азайтып атырып, минусты жақшаның алдына шығарудың қажеті жоқ. Көрдіңіздер ма? Өзі нау плюс таңбалы болып тұрған санның өзі үлкен болып тұр. Оң таңбалы санның өзі мына модульнен үлкен болып тұр. Екеуінің орындарын ауыстыра салдық.
2,9'dan 1'den 1 azaytatın bolsaq 1,9'dan 1 qaladı. Tak, üçüncüsü minus 4 qosılğan 3,2'den 1. Endi qazir orındarını ausırğandan payda joq, ötkeni 3,2'den 1'den 4 azaytamaymız. Sonundan biz minus tanbasını alına çıxarasızlar da 4'ten azaytam dep kerinçe yazamız. Minus 4'te plus 4 dedik, plus 3,2'den 1'den minus 3,2'den 1 dedik. Sonmen 4'te biz 3,2'den 2 dep yazamız. Azaytılan 3,2'den 1. Jaqşanın içinden sonda bizde çıxadı 2'den 1. Ya alında minus tanbası var. Tüsündüre aldın ba balalar? Mineki. Kısaca aytqan kezde esepke qaraysızlar. Now modüllerini salıstırasızlar. Modülü ülken sanının mına jağdaydağıday modülü ülken sanının tanbası plus bolıp tursa, sizler onu orından ausır birinci yazıp alasaŋızlar. Al eger de modül ülken sanının tanbası minus bolsa mine, mıyaqta 4'tin modülü ülken qoy, al ol minus bolıp tur qoy, sonda onu minus jaqşan aldına çıxarıp orınday beresizler. Tak, men bolsam kelesige öttüm. 394-ші тапсырма. Мынаны өшірейін. Канаталық түзуде қосуды орындап, қосылғыштарды x пен y-тің мәндерін табыңдар дейді. А нүктесінің канаталына сәйкес саны x-тің қосқанда қосындысы b нүктесінің канаталына тең болады. А. Так, жақсы, жарайды. Нақты а нүктесінің канатасы минус -5 болып тұр. А нүктесінің канаты минус -5 болып тұр. Ол минус -5-ке x'te qosqan kezde barib 2 bo'libdi. Minus 5-ga x'te qosqan kezde 2 bo'libdi. Sonda x tabatin bo'lsak, biz 2 qosilgan 5 kadimgi tengdeu shekilda bo'lib ketadi-ku. 7. Ya'ni 7ni qosdik jaŋa. Endi sizler 2-sini solay o'rinday alasizlar degan o'ydaman. D nuqtasining koordinatasiga sakes D nuqtasi bizda minus 2 bo'lib tur. D nuqtasi sizlerde minus 2 bo'lib tur. Minus 2'ke y'te qosqan kezde y'te 3 boldı deydi. 3 boldı. Boldı, endi osını orınday beresizdir. Men bolsam kelesi nömer 395'ke öttüm. Kesteni toltırındar deydi. Kesteni toltırındar. A jene B mänderi berilgen, tañbalar ər türlü. Y qosudu orındawımız kerek. Jarayda. 395. Birincisi jağdayda A'nın mäni 0,135. Ekinci B'nin mäni minus 0,135. Sonda A plus B degenimiz 0,135'ke qosuvimiz kerek minus 0,135'ti. Jaqşan aşiretin bolsaq plus minus bizde minus boladı. 0,135'ten 0,135'ti azaytatın bolsaq 0. Yani modülleri birdey tañbaları qarama qarsı sanardı qossaq bize 0 çıxadı. Mına jerde de znaç 0. Tek mına jerde ayırmaşılıq qoyayın dep tur. A'nın mәні 96 болып тұр. B'nin mәні minus 18 болып тұр. Екеуін қосу дегеніміз сол 96-тан 18-ді азайтайық деген сөз ғой. 96 азайту 18 болады 78. 78 деп жазып қоясыздар. Мына жерде ше минус 81 бүтін A'nın mәні минус 81 бүтін 17. B'nin mәні 6. Таңбалары уже әртүрлі болды. Минус 81 бүтін 17. Қосу 6. Бұндай жағдайда modülü ülkenden, yani 81,7'den 6'n azaytasızlar. 75,7 çıkadı. Patom modül ülkenden tanbasını koyasızlar. Mına minus'tu koyasızlar. Osılay. Kelesi kezekte nömer 396. Nömer 396. Birincisini orında bastayımız. 9 qosılğan minus 1,2'den 1. Jaqşan aşamız o. Jaqşan aşkan kezde 9 azaytılğan 1,2'den 1 boladı. 9'du endi 9'dan 1 azaytıp 8,2'den 1 deyip yazıp koyup jürmeñizler. 8,2'den 2 azaytılğan 1,2'den 1. 8'den 1 azaytatın bolsa 7. 7,2'den 1 qaladı. Barlığı 1, 2, 3'ti. 2 minus 3 toru osında eken 4'tü körsetein. Minus 4,5'den 2. Qosılğan 3,4. Mına jerde kanday ayırmaşılık. Jaŋa birinci esebimizde ekeuniñ tañbası är türlü boldı, biraq mına modül ülkeniñ tañbası plus boldı. Sondan oŋay şıqtı esebimiz. Azayta saldıq. Endi mına jerde modül ülkeniñ tañbası minus bolıp tur. Bunday jağdayda ne istemiz dedim? Biz minus tañbasını jaqşan alına çıxarıp 4,5'ten 2'den 3,4'ti azaytımız. Sonda minus
4,5-2. 4,5-2 дегеніміз 4,4 қой. Мынау бізде 3,4, сонда 1 минус 1 деген жауап табамыз. Так, болды. Енді мына қатардағы 7-сін көрсетейін. 4,2-ден 1 қосылған минус 3. 4,2-ден 1 минус 3, 4-тен шығаратын болса 1,2-ден 1 қалады. Бұл оңай, мына қатардағылар оңай. А жоқ, 8-сінде 9-дың модулі үлкен екен, сондықтан таңбаларын ауыстырасыздар. 8-ді көрсетейін сіздерге. 7,3-ден 2 азайтылған 9 болады қазір жақшаны ашқан кезде, иә. Енді біз модуль үлкеннің таңбасы плюс болып, минус болып қалды, сондықтан минус жақшаны алдына шығарамыз да, наоборот, 9-дан 7,3-ден 2-ні азайтамыз. 9-дан 7,3-ден 2-ні азайтамыз, орындарын ауыстырамыз. Минус 9 плюс 9 болды, плюс 7,3-ден минус 7,3-ден 2 болды. Сонда 9 дегеніміз бізде 8,3-ден 3, мына жерде 7,3-ден 2, 8-ден 7-ні азайтатын болса 1, 1,3-ден 1. Мынақта минус таңбасы бар еще. Так, жақсы. Келесі 397. 397. Келесі керекті біріншісі. 1,4-ден 3 қосылған минус 2-ден 1. Жақшан ашамыз. 1,4-ден 3 ашқан кезде минус 2-ден 1 болады. Сонда 4-ден 3 2-ге көбейтетін болсақ 2. 1,4-ден 3. Мына алымында бөлімде 2-ге көбейтіп жіберген кезде сонда 4-ден 2 болады. 1-ден 0-ді азайтатын болса 1. 3-ден 2-ні азайтатын болса 1. 1,4-ден 1. Так, енді 3-ші нөмірді көрсетсем, бәрі түсінікті болады ары қарай. 1, 2, неқті 3-ші нөмір жоқ екен ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мен енді 4-сін көрсетейін. 12, 9 есепте берілген ау мына жерде. 5,2-ден 1 қосылған минус 8, өте тамаша мысал екен. Қараңыздар. Жақшаны ашамыз. Плюс минус болып тұрған екен, ол минус болып ашылады. 1,2-ден 1 азайтылған 8,6-дан 5. Енді модуль үлкен, 8 5-тен үлкен ғой. 8-дің таңбасы минус болып қалғандықтан біз минусты жақшаны алған шығар, наоборот орындарын ауыстырамыз. 8,6-дан 5-тен азайтамын 5,2-ден 1 деп. Шыққан мәннің алдында ең соңында минус тұра береді ғой. Так, 8,6-дан 5 тұра берсін. 8,6-дан 5 тұра берсін. Мынау 5,2-ден 1 дегендегі алымында бөлімді 3-ке көбейтеміз, сонда 6-дан 3 болады. Сонда минус 8-ден 5-ті азайтатын болса 3, 6 тұра бер, 5-тен 3-ті азайтатын болса 2, и минус 3,3-ден 1 деген жауапты аламыз. 397-ші есепті осылай шығарасыздар оқушылар. Келесі бетке өтетін болсақ, бізде 398. Фирманың ақша есебінің өзгерісі бірінші айда плюс 5,8 миллион теңге. Екінші айда минус 3,1. Енді түсінікті ғой балалар. Өзі түсінікті есеп қандай екені. Бірінші айда плюс 5,8 болды дейді. Екінші айда минус 3,1 болды дейді. Үшінші айда плюс 0,16 болды дейді. Фирманың үш айдағы ақша есебінің өзгерісі қанша теңге табамыз. Фирма зиян шеккен бе, әлде пайда тапқан ба дейді. Оп-оңай ғой, 5,8 дегенді, 5,8-ден 3,1-ді азайтамыз. 5,8 азайтылған 3,1, 2,7 болады екен. 2,7-ге 0,16-ны қосамыз енді. Бізде болады 3,3. 3,3 миллион теңге пайда. Пайда минусқа кірген жоқ, плюсқа кірді. Фирма пайда тапқан деп жауап бересіздер. Келесі кезекте енді 399-ші тапсырма. Модуль теңдеуі оп-оңай, алдыңғы сабақта түсіндірген, мысалы ортасындағы екіншісін түсіндірем, сіздер 1-3 орындайсыздар. M-9 модуль тең 5. Сіздер M-9 деп модульді алып тастайсыздар да, бірақ мынақта тұрған санды плюс-минус деп жазасыздар. Сон 2 теңдеу шығарасыздар. M-9 плюс 5 болған жағдайда, M-9 минус 5 болған жағдайда. Мына жерде M бізде 14 болады, мына жерде M бізде 4 болады, 9-дан 5-ді 4. Міне балалар осындай.